2017 жылы Батумидегі 5 жұлдызды қонақ үйде өрт шығып, 11 адамның өмірі қиылды. Ал кейін Кобулети қаласында тағы бір қонақ үй отқа оранып, 3 бала қайтыс болды. Осыдан кейін 2018 жылы Батумиде мемлекеттік аудит жүргізіліп, 226 қоғамдық нысан тексеріліп, олардың ішінде тек біреуі ғана өрт қауіпсіздігі талаптарына сай келетіні анықталады. Бұл биліктің мәселені терең зерделеуіне түрткі болды. Тілші материалы. Грузияда 2018 жылы өрт қауіпсіздігіне қатысты жаңа тәртіп енгізілген. Ғимараттарға жобалау кезінде талап қойылып, қауіпсіздік шаралары тексеріледі. Қонақ үй, сауда орталығы және өзге де нысандар жаңа талаптарға сай болмаса мүлде салынбайды. Жаңа техникалық тәртіп ең үздік халықаралық тәжірибелерге сүйеніп жасалған. Егер ғимарат өрт қауіпсіздігі талаптарына сай келмесе, құрылыс жүрмейді. Тәртіпке сай ғимараттар бірнеше санатқа бөлінеді. Мысалы, нысан 23 метрден асса биік болып саналып, адамдарды тез эвакуациялау үшін түтінді бақылайтын жүйе орнатылуы тиіс. Ал биіктігі 37 метрден асатын ғимаратта 2 баспалдақ және өрт кезінде арнайы тығылатын орны болуы қажет. Сәулетшілер ғимаратты жобалауда баспалдақтың биіктігіне, есіктің қалай қарай ашылатындығына, эвакуациялық есіктер және өзге де көптеген мәселелерге көңіл бөледі. Ал қолдануға берілген ғимаратты төтенше жағдайлар қызметі арнайы тексереді. Өткен жылы оның құрамында орталық бақылау бөлімі ашылды. Біз нысандардың электрондық мәліметтер қорын құрғалы жатырмыз. Осы арқылы жаңадан қолданысқа берілген ғимараттарды жылдам тіркейтін боламыз. 2018 жылғы заң бақылауды күшейтуге мүмкіндік ашты. Биыл барлық қоғамдық маңызы бар нысандарда тексеру өткізіледі. Егер заң бұзушылық анықталса, оны жоюға кеңестер беріліп, содан кейін қайта тексеріледі. Талаптар орындалмаған жағдайда санкция салынып, айыппұл көлемі артады. Билік жаңа тәртіп көп олқылықты жойып, бақылауды күшейтуге мүмкіндік бергенін айтады. Мейірлан Алтынбек, Юлия Тужилкина, Шалва Сурменлашвили, Хабар 24, Грузия, Тбилиси.